павлодар облысында жолаушыларға арналған қонақ үй жұмыс істеп тұр енді қазақстанның солтүстік шығыс арқылы ресейге қатынайтындар көлік ішінде түнемейтін болды өңірде бизнестің жол картасы бағдарламасы қарқын ала бастады бір ғана железин ауданында арзандатылған пайызбен несие алып ісін дөңгелетіп отырған кәсіпкерлер жетіп артылады тігіншілік жолаушылар тасымалы да жолға қойылған толығырақ тілші материалында. Сонат Мерзаев – шымкенттен ресейге бара жатқан жолаушы үнемі жол үстінде жүреді жылы орында ұйқысы тамақтанған оның көңілі жадыраңқы өзі секілді алыс сапарға шығатын жолаушыларға мұндай қонағы ауадай қажет дейді бұрын машинада жатушы күн суық жуынатын жер жоқ қазір бәрі удобства бар аллаға шүкір су бар жататын жеріміз бар жатамыз сутка екі демалып Өзіміз жұмысқа дальше бара береміз қонақүй павлодар мен омбының арасындағы тас жолының бойында тұр жолаушылап келгендер тәуліктің кез келген мезгілінде аялдап демала алады бірнеше адамға арналған үш жатын бөлмесі бар қонақ үйдің қызметі үшін әр жолаушы тәулігіне мың жарым теңгеден төлейді кафе у нас есть бұрын осы жолда кафеміз болған тек жолдағы асхана мен жатын орын ұсына шағын қонақ кешені жетіспей тұрды аллаға шүкір мемлекеттік бағдарламаның арқасында 3 миллион теңге алып оған өзімнің қаржымды қосып осы кешенді салып алдым қазір қарамағымда жиырма адам қызмет етеді ал железин ауданында биыл бизнестің жол картасы бағдарламасының үш бағытын жүзеге асыру үшін жүз миллион теңгеден астам қаржы бөлінген бірінші бағыт әлеуметтік салалардың нысандарын жөндеуге оған 140 миллион теңгеден көп қаражат қойылды. екінші бағытты жүзеге асыруға биыл 77 миллион теңге алдық осы қаржыға кәсіпкерліктің 31 түрін ашу керек болды яғни кәсіпкерлерді қолдауға арналды мемлекеттік бағдарламаның игілігін көріп отырған кәсіпкерлердің бірі лариса ол тігін цехын ашуға алған несиесіне кеңсе сатып алыпты қазір аудандағы мәдениет үйі мен балабақшаларға киім тігеді кредиты взяла три миллиона бағдарлама бойынша 3 миллион теңге несие алдым оған осы ғимаратты сатып алдым өйткені өзгенікін жалдап тұрғаннан көрі, өзіңде болғаны жақсы Орында жеткілікті енді осыны әрі қарай кеңейткім келеді қосымша қасыма көмекші жұмысшылар алсам деймін болашақта осы ісімді үлкен өндіріске айналдырсам деген де ойым бар былтыр күзден бастап мен осында келіп жүремін пальтомды осылай кішірейткіздім содан кейін міне жазғы киетін немді келдім, тоже қыс оңды жақсы бағдарламаның үшінші бағыты жолаушылар тасымалына арналған қазір башматчная михайловка және жаңа жұлдыз ауылдарының арасында арнайы қоғамдық көліктер қатынайды нұрболат Успайлы, марат игіліков павлодар облысы